以前的波松通道门口门口门口啊一个人家毛松啊一个人上的西藏是说的是啊压力不那不是能阿巴达克达东啊我做的是巴拉萨我做的是巴拉阿斯洛克诺现在不跟跟去毛跟那个塞克斯给的我跟去过来研究是什么来没去过来吗себебі оған дейін тоқталып кетсек алында зауықтар көп разы жылды бір екі жылығын ескерткен нұр астына мешітінде отырған имамды келіп шымның соққан сәлдес ұшып кетіп сөйтіп құлап атқан көрсеткен сосын сөгіздерді мен ескеріп жазған мына мешітте болғаны батыр қарап күштер жиналып батыр мешіттерге тазалық сақталмайды деп бірақ оған қарап атқан жоқ қайтып жұрт садақасын салса болды қалай болса солай келу жалаң аяқ қалаң жалаңға салатын ру сөз жүруге әйтеуір тәректе салып жалаң аяқ бүкіл ненің бәрін былғау бұның бәрі ол жасырын емес осындай халықты тек мынау жастарды әсіресе намаз оқысаң болды сен жәннатқа кіріп кетесің күнәңнің бәрі жуылып кетеді тек намазға сен шоқынсаң сен тура жол табасың деген осындай уағыздарменен және бұдан кейінгі мына ақылдың негізделуі яғни мынау айтқанда не қылды сенімді сенімге селкеу түсір дейді яғни қалтқысыз сенім деген болған қазақта біздің ата дәстүрімізде қалтқысыз деген несі мына құранда ескерткен сендердің мына жүректеріңе өздерінің жаңағы тектерінен өздерінің мына дәстүріңнен өздерінің бұрынғы үлкен іздеріңнен жіптерінен ажыраған кезде қалтқы қоямын деген сондай жіптен ажырау өзі осы мазхабтық білім болды да кейінкерос енді ар ұятты үйретті үйретуге мына ұятты сақтауға бірақ ол арды сақтау емес өйткені ар деген ол терең ұғым жүректегі сеспен байланысты сондықтан қазір неше түрлі сөздерге осындай қорқыныш кіріп қазір біз құдайдан емес мына шерік серік деген сөзден имамның айтқан мынау есімен жүруден кәдімгі сондай бір есепке айналып алдық мына діншілер осындай жағдайда мінекей біздің діни мешіт мына мешіттеріміз ол алланың үйі яғни біздің екі ортада жалға болатын еді сонда тазалық жоқ тақуалық жоғалды біздерге осындай күмісті сонда да мен енді маған мешітке барма десе де оған енді ақылға жүгіндім да енді ақылым не деп тұр енді деп сол ақылдың тыңдаумен мешітке барып көрдім барып сол кезде есінеп тіптен отыра алмай шыдамай әйтеуір жұманы аяқтадық аяқтап келіп үйге жеткен бойда ішкертті өтті сонан мен алла тағаладан осы сұрадым бұл қалай деп сол кезде алдында көрсеткен үш түрлі мынандай нені қойып ағаштан шегелеп имамның алдына қойып жатыр екенмін сендер мына жамағатпен араларыңды бөліңдер деп бұның өзі мен расқа шықты қазір енді жеті айға дейін деп қазір осы үшінші ай өтіп бара жатыр мешіттерге баруға болмайды деген ол енді ол барғаны ол енді мына біздер үшін өйткені біздің мынау ақпараттық көзіміздің бой өрісімізді алып жатырмыз түнімен жанымыз оның бәрі жүктеліп жатыр ол да бір кәбір компьютерлік файл сияқты ол сол барып енді мешіттерге барса ол ұрланады сол үшін ал қалған енді қарапайым мынау халыққа оның мешіттерден қорқуға болмайды бару керек мейлі әйтеуір мына жынменен қаралтырын соғыспай соны шынықпай мына айтылып жатқан имамдар ана кезде жын кіріп кетеді мынау кезде деген осылардың бәрі неге сеніміне қалтқы салу сеніміне қалтқы салғаннан кейін сенім мен иманның арасы ажырайды біз қазір мына иман мен сенімді бір қорықпен жанып бір атаған сияқты иман мен сенімді бір атап алдық иман мен сенім бір болатын болса онда елбасымыздың гендерлік саясаты дұрыс еркек пен әйел бір ешқандай онда айырмашылық жоқ деген да иман мінекей ол қазақта қай уақытта да пайғамбарымыз айтқан иманның жартысы әйелде деген яғни ол әйелде діл болып ар ұят болып ол берілген иман мінекей біздің әйелдеріміз елдеріміздің бейнесі ал еркекте ол енді бұл сол иман қалған жартысын ұзақ уақыт еңбекпен ақылды жетілдіруменен шыдамдылықпен төзімнің отбасын меңгеруменен осындай бес белесі алты аласыны меңгерумен мінекей соны толтыру керек яғни айналып келгенде иманның сандық дәрежесі тоғыз қырық тоғыз мен оның кезінде айтып жүрмін бірақ оның бәрі шағылып жатқан өлшемі әлі біз ол дәрежеге жеткен жоқпыз себебі неге себебі бізде сана деген ұғымды біз ойлаймыз сана деген елбасымыздың ерліктерінің осы есімен мына зеректікті арттырып білімді оқып өнер білімді меңгерсек бізде сана пайда жоқ
сана деген қазір сол елбасымыздың өзінде жоқ. Оның сана деген алып отырған философтарда жоқ. Сана деген біздің қазір дін ғұламаларымызда жоқ. Бірақ сананың ізі Бұхара халқының ішінде бар. Сол әнен сананың ізі болғаннан кейін халыққа жетесіз деп отыр. Жетені мақтамай, жете толмай, ол баспалдақты біз санаға қарай өте алмаймыз. Бұны ескеру керек. Осындай жағдайда енді мына тектілік деген ұғымның өзі бізге мына қазақтың тектілігі бөлек орыстың тектілігі бөлек жалпы әлемнің тектілігі бөлек әрқайсысының өз нәсілдікпен өсіп алған қазақтың тектілігі санамен байланысты бекит санамен байланысты өсіп өнеді көркейеді ал енді біз қазір не ол тектілік жүйені біз түмендегі топ арабтан я басқа сондай болып елдерден алып алдық та осыны енді біз не тектілікті орта жолға байладық айналып келгенде ортақ қазып қалған ақылдығымыз негізделді мұндай жағдайда қазір маған бір сұраулар неғылды мен кеше мынау алдында осы қытайдан келген қазақтар туралы әңгіме айтқан осындай бұзып алды ескі күнге келіп айлап алды сынақтың бәрі соның пайда болып жатыр деп қой енді айналып келетінен соныкі реніш жасап жатқандар ол қытай қазақтар деген мен барып көрдім өте керемет сондай бұрынғы ариат ұстанған деп ирас ол қытай қазақтарының тұрған жерінде ұят сақталады олардың қыздары ақ шашы жүрмейді олардың қыздарында мында мына жинақорлық деген жоқ жалпы ал бірақ айналып келгенде бұның бәрі құдайдың берген жобасына бағынуымыз керек құдайдың берген жобасын әрі қарай жалғастыра алмай қалған сол құдайдың берген жобасын жалғастыра алмай қалғандықтан бұрынғы тек мына біздің дәстүріміздің орта тобын сақтап қалып діни мазхабтық тұрғыда ғана мынау осы дін ұстанып ал енді оны заманға қарай жетілдірген оны жоғалтып алған осыдан кейін мына рухани әлсіздіктен қазір осы қытай халқында осындай сынақ болып жатқанның өзіне мән бар ол тағдырмен байланысты яғни айтқанда құдайсыз құрай да сынбайды бұны әрі қарай терең түсіне керек мен оны зерттедім бұны бостан бос болған жоқ қытайдан келген жақсы бір азаматтар бар осы ата дәстүрлерін зерттеп соған шығармашылықпен айналысып жүрген бірмен сол шығармашылықпен айналысып елдің алдында танымал болған сол жазушының өзінің қызын естайованың алдында міне мектеп бітірді деп шалбар кигізіп алып түйгенін кесіп қойып мен соны айтқан ана қызға болғалы болады оны көрсетпейді халықтың алдында шалбарымен иә әулиенің алдында тұрсың әулиенің назына аласың деген кезде ақырында маған сен сотқа беремін деп қорқытқан оның сотынан қорқытқан жоқпын мен сол бәленің бәрі қызын алып кетпесін деп дереу тоқтай қалдым осындай жағдайда қазір мына қытайдар мен қазақтардың осы біздің қазақтың арасына кірген кезде мүлде бұзылып тіптен әйелдердің бәрі сонымен көрінеді сен біздің қазақ бұрандан айтқанда төмендеп кеткенін көрінді онда не яғни оларда осындай арамға қарсы тұратын иммунитет деген мына ақылдың қуаты тектілік азайып кеткен сонан кейін сол небір азаматтарға әруақтың батасын құпия сөздер кеткенде олар сөзді түсінбейді бұл неден пайда болған яғни үннің қазақтық үннің әлі мына тілдің дамымай қалғанын білдіреді сонан кейін тағы да оның бәрін былай да былай соны тексеріп көрдік мына бақсылық қасиеттердің өзі көбісі сол қытайдан кейін балаларымызда қытайдың арасында осы дамымай қалған міне бұл керінше енді сонан кейін мен осының себебін арамыздан сұрадым маған осының бұрыс бұрысын анықтау керек сонда мына қытайдың неге мынау біз жаңағы ескі уағыздыны сондаймен көрсетті яғни тағы да ескертті мына біздің үлкендерге қытайдың қазақтағы бауырлардан сонан тоқал алса біз бұрынғы тегімізді негімізді сақтаймыз көбейте аламыз деп яғни оларда сол бұрынғы дінді ата тектің негізі қаланған бірақ себебі неге үлкендерде ол қуат аз үлкендердің көбісі қазір дінді қоғыз кеңес үкіметінен бері оны тазалық ұстанмаған мына бақсылық қарама қарсылықты меңгермегеннен кейін қазір өзіміздің арамыздан осы кеңес үкіметі деген сол жас әйелдерден тоқалдық қалып келгенше олар былғанып жатыр өз рухын жоғалтып жатыр өнелмей жатыр өйткені біздің қазір әйелдеріміздің мына пейілдігі әлемдегі ең жоғары дәрежеге жеткен оған қарсы тұратын деп мына ақсап ақбақсылықты меңгергендер ғана сондай ғана біз жаңадан бұрынғы номадтық нәсілді қалыптастыра аламыз сондықтан енді ал енді егер де сол қытай қазақтарының мынау еркектеріне үлкенектеріне біздің осы өзіміздің мына жерде осы тәрбиеленгеннен қыздарды қосатын болса олар тіптен міне жоғалып кетеді да міне осындай бір қарама қарсылығы
Сондықтан бұның бәрін ғылыми тұрғыда еңбек екшеріп, тәжірибемді өткізіп, оны дәлелдеуге болады, бұған түрін салып келеміз. Бірақ біздің мақсатымыз оның бәрін араға қосындай бір біріміз кемсітуі, сен шетелден келдің, сені бұл жерде біз осы біріміздің мына жетпесімізді біздің толтыру керек. Яғни сол Қытай қазақ қыздарында тұрған мына ділдік қазақ қуаттар біздің қазіргі жағдай жетпейді. Қазір біздің үлкендеріміз өзіміздің арамыздан осы дүние оған басқа оған елу мүмкін жақсы тұрмыстан асар сондай әйелдерге үйленіп алды, бірақ оны меңгеріп онан таза ұрпақ, жақсы ұрпақ өне алмай жатыр. Бәрі нәрсе не ол? Жарық ұрпақ. Ал егер соларға осы ариятын сақтаған сол Қытай қазақтарының арасынан олардан осындай жесірлер бар, басқа сөйтіп алып сөйтіп үйленіп мына өмірге ұрпақ әлетін болса, оның ана бәйбішеден тараған ұрпақтарының өзі де үлкен бір қуат қосылар еді. Яғни мына бір кемістіктерді біріне бірін толтырар еді. Яғни қазір қазақ халқында рухани қуаттан біз орыстан төмен тұрғанмен де рухани жағынан, бірақ рухани халық бізде мына бақсылығымыз бар, бізде ата тектігіміз бар. Біз қай жағынан да болсын егерде мына қарсылықтарды жеңе білсек, біз әлемде бәрінен биік тұратын осындай ұлтқа айналамыз. Ол үшін біз не істеуіміз керек? Сол бір бірімізді кемшілігімізді толтырып оны түсіністікпен қарауымыз керек, бір бірін түртуі емес. Бұл сынға мән беру керек. Онда менің атымда мен қазір оның бәрін терең тарқап айта алмаймын, өйткені оның бәрін тәжірибемен өту керек, өз басым осыны тәжірибемен өткізіп жатырмыз. Және қазір жағдайда мынау осы тарихқа соғылып үндістанда жүргендер көп. Осылар өздерінің мына ұрпақтарын сақтағысы келеді. Өзінің мына абай атамыз төрт ананы қуатты жалғап кейінгі ұрпақтарға бір үлгі қалдырғысы келеді. Бірақ осылар тағы да мына аруақтың айтқан майдау мінжілмей құдайдың қалауымен өздерінің бір қалауымен үйленіп аты сынаққа айналып жатыр. Өйткені ібіліс араға түседі. Қандай да бір дін жолында биікке шығу кісінің рухани қуаттан жергілікті бірінші әйел сынақ болады. Яғни әйел арқылы оның келіндері арқылы ол ібіліс болып өзіне қарсы шығады, баласын сосын әйелдеп баласын қарсы қояды. Осындай тақуамын деп тарихатта жүр, осындай басыға білген еркектер қазір жетеді. Оны іздеудің қажеті жоқ. Ол неге? Ол осы жаратылыстың бұл заңы міндетті түрде онан айналып өту мүмкін емес. Әбілісті жеңбей тура жолға жалғанамын деген бәрі тек ақымақтық. Сондықтан мына мазхабшылардың қазіргіміз сенде намаз оқи салып сен бол тура жолға жалғандың, сен ана әбілісті айналып өттің деген ол мүмкін емес. Әбіліс қазір намаз оқып жатыр, бірақ маңдайын жерге тигізіп өтті деген мінекей. Ал әбіліс деген кім? Әбіліс деген біз өзіміз. Қазір мына кезінде інжілге айтқан қазір мына ағамдар қарашаң аға сияқты қақалып қалған мына несін күнәл ағашты мына кезінде мына исаны иисус емес ғисан емес исаны крестке таңған ағаш ол күнәлі адамның тікейіп қатайып қалуы ол бір белгі. Сол сияқты қазір крестке таңылған біздің осы ағайындарымыз көп. Олар маңдайын жерге тізеуімізге иін ішіпін емделуге олар іштеріндегі шайтандар ана жүректері қасарысқаған, яғни айтқанда жүректерінде қалқы тұр. Сол жүректеріндегі қалқына кез келгенге сол жүректегі қалқыны есту қабілетін алып тастауды ақылдың олжасы болып келген қазақ халқына алла тағала берген ол әлемде теңдесі жоқ мұғжиза еді. Мұнда ол әлі бірақ еді деген ол әлі сақталды, ол әлі бар. Тек мына соны қалайда енді халыққа жиіркеніш көрсету үшін сол ауылдың қасында жүрген мына бірінші мына шәкірттері өзінің сенген ер азаматтарымызға әйелдер қосылып білдіріп жатыр мінекей. Яғни оны кез келген көтін ашқан кез келген шариғат ұстанбай тақуа мағрипатқа жетпей маңдайды көзге ашпай ақ ана мөр ашуға жұртқа халыққа баталып беріп жатыр деп жұртқа келінше алдаумен айналысып жатыр. Осындай жағдайда енді мына жетені тексерудің қарапайым кезінде тәсілдер болған мінекей. Ол не? Ол мына жете деген ақыл айтқанша тек қана біз мына жамандықтан жиіркенуден тұрмайды. Ол енді қиыннан жол тауынған, яғни жобалымен байланысты. Әркім өзінің тағдырына жоба алмайтын алмаса, құдайдан ескерту баяндарын алмайтын болса, кітабына жалғанбаса, онда жете жоқ. Жете болмағаннан кейін оған санаға әлі есік ашылмаған, сана болмағаннан кейін ол тура жолға жалған деген бәрі жалған мінекей. Бұны да мына ескерген дұрыс. Мұндайдан кезінде мынау біздің қазіргі осы ішкі істер бөліміндегі ұлттық қауіпсіздік дейді, ұлттық емес, ол енді халықтық қауіпсіздік болу керек қой. Ұлттық емес, біз өйткеніміз халықпыз, бізде әртүрлі ұлттар тұрады. Оның аты да дұрыс емес. Яғни кінгі деген, народный деген, біз ұлттық деп алғанбыз, ол народ деген ол халық.
яғни халық қауіпсіздікті тұңғыс қызметкерлері осы біздің ата жолын құдалауды бүкіл қазір сайттарда әлі де ол доғарған жоқ. Оның бәрі неге? Олар қазір өзіміз ағайындарымыз жүктеліп жатыр. Біздерден шыққан қарғыстар, лағнеттер, тапын меңгеру мағындарын бәрі сол өзіне алып жатыр. Ол құдайсыз құрайсынбайды деген сөз. Құдай оларға рұқсат беріп қойғанның өзі, мен кімдер жазалайтын болсам оларға барлық есікті ашып қоямын деген осындай жағдай жеткізіп жатыр. Солардың құлағына енді мынандай жағдай бар. Кезінде осындай кезде бір елдің қауіпсіздік қызметкерлері екіншілердің несін сондай мына рухани дәрежесін жетесін тексермек болып бір біріне барып әскер басшылары айтқан екен. Ал енді бір бірін тексеріп қойып қай елде мына рухани біз биік тұрмыз деп сосын сауал қойыпты. Біріне жарайды онда тексерін деп, мына дейді мына жерде сен өз тұрмыз дейді. Қазір енді біздің алдымыздан жүгіріп бір кісі келді. Ол айтты, мені жазықсыз осындай жазалағысы келеді, мен құр емеспін, мен қайда кеткенім айтпаңдар деді да бізден өтініш сұрады деді. Ал мақұл оған өтініш берді, оның өтінішін қабылдадым, тыңдадым. Ол артынша енді оның жасауда құп көріп сұрады, жаңа осындан бір ұры кетіп еді, сол қайда кетті деп жаңа сауал қойды. Сонда сендер не дейсіңдер депті да. Ол айтты, жоқ онда біреулер айтты, жоқ ондай болса біз мына дінге бағынамыз, діннің уәде бердік, біз мұсылманбыз, оны айтпаймыз қайда кеткенін депті. Жоқ депті ондай, олай болса сендер мына өздерің үкіметтің заңына қарсы шықтыңдар мінекей. Бұл тұрған ол да бір қылмысқа жатады. Алла тағала сен мына неге үкіметтің басшысына оны бағынба деген оны оған күнә жазбаған ондай несін жоқ депті. Ондай болса біреулер айтты, онда біз енді сол Құдайға да дұрыс, бізге де дұрыс айтамыз, анау құдайға қарайды, мына кісі қашып қалды, көрсетеміз деп оны сөзіңіз айтты, онда ол да дұрыс емес депті. Себебі неге? Сен мұсылман уәде бердің, анаған уәдені жұттың, енді сен мұсылмандықтан тағы да алла тағаланың алдында сен жазаға тартыласың депті. Онда сендер не қылар едің депті. Сонда айтқан екен, біз бұл жерден орынды дереу ауыстыра қоямыз депті. Міне қазір мына жолмен өтті ма, біз ана жерге барып өтеміз депті. Енді келген кезде ол қауіп көн біз сұрауым керек, сосын мына жерден өтті ме десе біз жоқ дейміз. Себебі неге? Шынында ол жерден өткен жоқ ол. Біз өткені бір жағынан біз ана берген ананы уәдемізді де орындадық, екінші жағдайда біз ешқандай заңға да қарсы шыққан жоқ, біз өтірік айтқан жоқпыз, шынымыз айттық, орнымызды ауыстырып біздің қасымыздан өткен жоқ мінекей. Ол мінекей бұл да міне жетеліктің бір осындай белгісі. Қазір заңды осын бұл неге айтып отырмын, біздің қазір онда бәрі ата дәстүрін біледі, талай прокурорлар, талай соттар бізді қудалап осындай жазаға тартты. Бірақ сонда неге деген сұрап алған кезде біз түсінеміз, білеміз, бірақ заң солай дейді мінекей. Оның деген соның жетесіздігі мінекей. Оның артын сұрауы бар екен, ертең осының бәрін обал сауалы бар екен, одан мен құдайдың алдында жауап беремін, мен ұрпақтарым одан зардап көреді деп ешқайсысы ойламайтын екен. Мінекей ол сіздерге қазір осы сынақ енді басталды. Үйлеріңдегі отбасыларыңда, бала шағаңда, жан жақтарыңда қандай қиындық басталатын болса оны ешкімнен көрмеңдер, оны өздерің қол істеріңнен деп біліңдер. Мінекей ағайындар, болған мына жоғары сотта отырған маминнен бастауына отырғанның бәрілерің енді жаза осындай тартыла бересіңдер. Құдайдың жазасы басталды, құдайдың жазасы өзіміз аратын. Біздің мақсатымыз бірақ осыны қалайда жеңілдету, қалайда осыдан біз айналып өтуіміз керек, жеңілдікпен өтуіміз керек. Бұны дұрыс түсініңіз деп осыдан кейін жаңағы айтып айтқан мына көп жағдайда бізді қазір бір бірімізге рит соқ деп айдап салып жатқан бұның бәрі неден басталды? Жол жаңағы осы бірінші Қытайдан келген ағайындарға біз көңіл не қыламыз, көңілді бөлеміз, көңілді береміз, біз мына көңілді қайтарамыз, көңілді жоғалтамыз. Біз оларға шынында бұрынғы ағайындар, олар мұсылмандық ұстаған, біздің бұрын тегін ұстаған деп біз көңіліміз бердік, солардан біз үйрендік. Алдыда біздің атымыздың бәрі Айгүл, Қоқай, неше түрлі жаңағы өзіміздің дәлірді атты жалап алдық. Олар солай келді, яғни осы дұрыс екен деп. Сол себебі неге? Олардағы жағдай кім қандай мына көршімен дос бол дейтін құранда айтқан сендердің өзгелік тумасын нәсілінен жаратамын деген. Мына осы жергілікті тұрғындар біздің көбісіміз ішіміз орыс нәсіліміз, сыртымыз қазақ. Керісінше біздің жерде тұрған орыстардың іші қазақ, сырты орыс. мінекей осындай алла тағала бір бірімізге қосылуға, бауырмалдыққа сынақ қойған. Ал енді Қытай жеріндегі қазақтардың
көрсоңда қытайлық нәсіл еңгіп қонып баруларда қытайдан бір бәрі де жаман емес қой. Қытай сияқты осы ізденпаздық бар, бірақ онда қара нәсілдік белгі бар. Осындай қара нәсілдік белгімен олар өзінің әкесінің атын қосып атауды сондай сондай әдетке алып бізге әкеп жұқтырды. Яғни біз көңілімізді бөлдік, сырттан басқан шығады деген осыдан барда қазіргі бүкіл қазақ халқының көбісі мінекей қара нәсілге осында есік ашып қойды. Қытайдардың шабуылына осы айналып келгенде Қытайдан келген осы қазақ ағайындарым сіздер себеп болдыңыздар. Оның қорғап қазір тылсымнан хабар келіп жатыр. Қытайдың нәсілдер шабуыл жасап біздің Қытайдың жерімізге кірген емес. Біздің оның бәрі әшинал нәрсе, бұлар пенделер олар. Біздің мына құлардың жандық нәсілдік мына қорттарының бізге енген ең қиыны ауыр сол соғысын деген. Сол соғысты жеңу үшін біз Қытайдағы қазақтарды оған көшіріп алып, оларға дүние беріп, онымен біз жеңе алмаймыз. Бұның бәрі олардында келіп қайтадан араласады да орыс нәсілмен қалғаннан кейін біздің де төменге түсіп кетеді. Сондықтан бұның бір ақ жолы бар, оны ол мінекей құранда айтқан отырған жерлеріңнен қашпаңдар деген, отырған жерлеріңді ұсталасыңдар деген, түбіндей осында сендер көшіп келгенмен де құдайлығым айналып келгенде сендердің аруақтарың анау тұрған атауға тұрған зираттарына Қытайға қайтып барады. Мінекей сол жер арқылы жалғанады. Мінекей ол жер ана кіндік топырақ, ешқашан да топырақ нәрсе ол жығылмайды. Мұндай жағдайда қазір мұның рас енді сол қытай қазақтарының қазір осындай жағдайға себеп болып жатқанның өзі осы мына тұрған ата жұрт біздер кінәліміз. Себебі біздер дәстүрімізді тастап қойдық, дінімізді тастап қойдық. Былайша айтқанда біз аманатқа қиянат жасап бәрін тастап қойған біз жердегі мынау отырған қазіргі мынау жоғарыдағы үлкендеріміз шығармашыл қауым бұлардың бәрі іштері орыстанып кеткен. Сондықтан ол орыстар сияқты ұзақор, орыстар сияқты мына шиванизм дейді сондайды дәріптейді, сөйтіп сөйтіп қазір бұлар енді тек қана осы заңмен елді түзейміз, дүниеменен біз істей аламыз, әділеттілікті тек қана осындай дүние байлығы арқылы табамыз деген осындай саясат ұстанып отыр. Яғни бұл айтқанда біз рухани өзіміздің дәрежемізді табатын болсақ, біз осы қытайлық ағайындармен моңғолдық ағайындармен арқылы рухани байланыс орнататын болсақ, біз осы қазіргі бұрынғы замандағы біздің аталарымыздың меңгерген деңгейде емес, бүгінгі заманның талабына сай өзінің жол жобамыз алып тура жолға жалғанған жаңадан тұлғалардың жаңадан осындай ақбақсыл қасиет меңгергеннің үлгісін қалыптастыру керек. Сондай жағдайда ғана емес бізден енді қытай халқы бірінші дінін тексермейді, бірінші дінін қайта бізден дін үйренеді. Өйткені құдай оларға сынақ салады қазір. Сондықтан қазіргі жағдайда ол құдайдың бір әділетсіздік көрсетіп жатыр да, соншама қазақтарды азаптап жатыр. құдай неге оған неге жауап бермейді деп, неге жауап береді құдай? Өйткені мынау енді оның үлкен бір несі, онда енді мына өздерінің артынан жаман сөз айтуға болмайды, бірақ енді ол бір қателік, бұл ортақ бұны айту керек. Қытайлық қазақтардың ішіндегі жалпы шетелдің қазақтың ең биік біз тұлғасы халифалы пайғамбарымыз құранда аударған, оған онан үлкен мен діншімін білімін деп айтатын ана ағайындар табамыз. Бірақ сол халифа атамыздың кейінгі жазған хатта мына біздің әруақтық дәстүріміз өз қасы болды. Оны білесіздер мінекей. Оны ағайындардың ол құранның ішінде де аударған жақшаның ішінде тұрған нелерде ол ойлардың бәрі тұр. Яғни жақшаның ішінде көп тәпсірлер дұрыс емес мінекей. Осыдан ақ көрдім. Бірақ екінші жағынан халифа Алтай атамыздай ғұлама дәл ондай құранды аударған бұл заманда теңдей ешқандай ешкім жоқ. Оны арамызда аянмен бізге бекітіп көрсетті. Оған мойын ұсынсаңыз ағылар, ұсынбасаңыздар да ол хақиқат, оны құдай өзі дәлелдеуге құдіретті. Сонан кейінгі 200 Бақара сүресінде 224-ші аят жоқ. Абай атамыз 270 санмен аяқталған 224 сан неге жоқ? Неге сол кезде сынақ болды? Неге оны ешкім білмеді? Осы уақытқа дейін неге осындай солай басылып келді десең, 224 деген аманат. Яғни аманатқа қиянат жасағым деген белгіні құдай хикметімен сол құранның өзінің белгілі болады. Бұдан артық қандай дәлел керек? Неге бұдан артық қандай мысал керек? Осыны өздеріңді ескеріңдер. Сондықтан біз мына сезімге бір пенделік ойға бөлінбей біз болашақпен ойлануымыз керек та. Бірақ біз болашақпен ойлануға шақыратын болсақ бізде соны үлгісі жоқ. мынау қарап отырсаң жапасыл Дулат Исабек мінекей біздің ақсақалымыз айтқанды,
Osa aynı. Men dedi yılbasına aittim Şümkent'te de deyin. Buna pozuluşka deyin paralatın sonu yetkizim deyin. Buna narkıkkan da yapın yetişsizlik gereken de. Özlerim öyle. Yılbası sonunda alıp onun sol Şümkent'te gibi ama direktörleri cazlar verip zan çağır verip. Onun bəri biz buna ondan neye biz kalp tarihat kaçanmayız. Неге біз қалып әрбір сондай мектеп директорларына неге біз осы ақбосын қаланың қалпында аруақтың үнін жеткізбейміз? Неге соның атаның аманатын жеткізбейміз? Неге біз сол осып отырған мына қалыпты неге өзін ата басына аманат алуды құдаймен тілдесуді құдайдан сөйлесуді өтпейміз? Неге соның жолын көрсетпейміз? Неге ал енді құранда жоқ дейтін болсаңыздар онда жүректеріңізде қалып құтырмын неге жүректегі қал яғни қалқылы сенім мен қалтқысыз сенімнің айырмашылығы екі түрлі. Міне сенімнің өзі абай атамыз енді үшке бөлген ғой. Мен енді айттым мына қалтқылы сенім бар, қалтқысыз сенім. Қалтқысыз сенім деген ол иманменен қосылған сенімді. Қалтқысыз иман деген ол сенім емес. Иман деген ол жанға берілген құпия білім. Иманды адам егер иманын қала алатын болса ол көрікпей болады, ол көреген болады. Ол иман болатын болса, егер иман болсын жүрегіңде, сен иман, сен паралуға, сені ескертеді, айналайын анам, абай бол. Иман саған ауырыңды көрсетеді, тәніңде мынаңды. Иман саған жаданбас жүруге рұқсат бермейді. Иман саған сен бөрікін шешіп тастап, мынау таз басын жұртқан көрсет демейді. Иман саған етегіңді аш демейді. Иман саған тырнағыңды өсір демейді. Иман әйелге еркегінің бетінен алып қаршық деп айтты. Иманның тілін, иманның үнін түсінетін болса, иман деген өзі ол Құдайдың үні, Құдайдың парыздары. Иман деген білгенің атыма 24-тің сұрағында сендер парыз алдым деген. Яғни ол иман. Парыздың бәрі сол иманның үні мінеге. Ал егер парызға қаршыққан кезде иман жоқ онда. Ал сенің қалай сенесің, кімге сенесің, немен сенесің, оның төрт түрі көп. Жаңа абайдың үш түрлі тәкілі дей ма, яғни яғни ма, қалай осылай яғни иман деп атағансы ол сенім мінекей, сенімнің түр түрін көп. Мен кім арқылы сенемін? Біз қазір не істейміз? Біз ел билігіміз, ел басшымыз біздің осы бәрінен құтқара, ол рухани бізді жаңғыртады, айтқан сөзінің бәрі мақұл болады деп, рас болды, астынан салды, астынан күрес болсын бәрі иманның арқасын деді. Сол иман барған кезде елбасымыз көзі жанып тұратын, қолында сенім болатын қалтқысыз өзінің ісіне. Қазір қараңыздар, көзінде ол иман жоғалып кетті, нұр жоқ. Сосында елбасшылардың қазір осы сөйлеп отқан өтірік соғып отырады. Осы мен латын таңбасыменен бүйтеміз деп соның қан көздерін қарасаң, көздерінде нұр жоқ, иман жоқ мінекей, жете жоқ деген сөз. Осыны аңғаратын уақыт болды да халық. Осылардың бәрі мұны сендер атыңды қазақшылар деген осындардың бәрі осында иман жоғалтудың амалдары мінекей. Қазір кімнің жетеге жалғаны келсе бірінші анау латыншада жазбай атыңды қазақша оқып үйреніп аласың. Оны алмайтын болсаң бәрі түбі ал соның ұрпағыңмен сен айыптайтын болады, бәрі соған келтіреді. Ол Құдайдың үкімі, қажет етсең де етпесең де. Екіншіден сен жүз жерден латын тілінен ұмсап ол ешқашында болмайды. Бұл да Құдайдың үкімі. Сен қажет етсең де етпесең де Құдай оны қазір неге оны көрсетпейді, неге дейсің дейсің, осы сол латын тілінен құштар арқылы сол бірінің біріміздің жүгімізді бірімізге аударып жатыр. Өйткені олар өздері сұрап алып жатыр мінекей. Бұның енді қазір сол латын тілінде латын таңбасымен біз көркейтеміз деген бәрін ішін ақтап бермеді, бірақ оны түсінетін жетеді қоғам қазір аз. Оны біз қазір дәлелдеуге, оны бір көрсетуге біз шамалы ғана соны өзіре бастасақ, оны міндетті түрде дүниелік тұрғыда басқа бір адам біздер сынақтар болады. Қазір менде бір сондай құран жазылған төрт абақ болып тұр да, бәрі бар жетеді ақ бұл деген, бірақ сенім артып бір үндерін солардың өзін қайта қайта тексеріп отырамыз. Бұдан енді біз ата жолында жүрдік, аққуымыз деп өзімізден көтеріп жүргендердің бәрі осылардың көбісі не болған, мына әйелдеріміз пейілге айналып алған жылан қаншықтық бар. Еркектерімізде қоян жүрек. Қоян жүрек деген сөз мынау жүректегі сестің жоғалып, бұл да құранда ескерткен.
Осындай бұны сиестің жүрегін, жүрегіміз қазақ қалтын сесін, жүрегінде еріктен сесін алып тұрау, сес деген біздің арымыз, сес деген біздің намысымыз мінекей осы. Намысымыз ол жүректе оның дәні олады. Осы сесім жоқ, сес болмағаннан кейін қазір қорықпайтын нәрседен қорқамыз біз. Еркектердің бәрі керемет, осы бірінші бір батыр сияқты, бірақ айналып келген кезде бас киім деген қорқады. Біздің жаңағы осындай бір рухани батырымыз, осы елбасымыз, бірақ өзі сол бас киімменен ана жаулықты тартқызған қой. Анау отырған депутаттар, анау отырған министрлер, анау отырған осы мектеп директорлары неден қорқады? Олар жаулықтан қорқады. Неге қорқады сол орамалын өткен жүректердің сес жоқ. Неге шешен халқы оны заң түрінде не болады, қарамайды. Мінекей. Сонымен бір бәле ретінде құрған. Бұл неге жүректе сесім жоқ қоян жүректік дейді бұны. Осындай қоян жүрек еркектер көбейіп кеткеннен кейін сенің қандай да осының тегің азады міне. Керісінше қасқыр жүректі әйелдеріміз көп мінекей. Бірақ ол қасқыр жүректі әйел дінді Алла тағала ол ақыретпен өмір сүруді оған бұйырма, өйткені әйел оны жоғалтып алады, яғни ұрлатып алады. Сондықтан әйел қандай жағдайда болсын жаңа қасқыр жүректі әйелдеріміз тәрбиелеп жатқан кезде баласына дүниеде бір кішкентай бір қауіп төнетін болса ол құдайыңды ұмытып кетті сол заматында. Құдайға аяғасынан қарсы шығады. Міне өз басым осыны тәжірибеден өтті. Менікі менің бәйбішем де менің осындай жағдаймен мына балалардың қамын ойлап айналып келгенде маған қарсы шықты. Оны көтерсіз әйелге солай жасты. Алла тағала солай бұйырған. Қандай жағдай болсын мінекей менің баласы ол адам өліп тұрып өле түссе де әйел адам ол мына құдай мені демейді ол бірден ол баласын жақтайды. Жоқ, менің балам өте мүмкін емес деп. Мінекей осындай бұл қазіргі жағдайда біздің еркектеріміз да түбі бар, жүрегінде түбі бар, төбелес күш басқан еркектер көп, бірақ жүрегінде оты бар еркектер жоқ. Мінекей қоянның жүрегінде от болмайды, қоян қамысын сыдырынан қорқады. Қазір біз сөзден қорқамыз. Шерік шерік деген сөзден үйімізден тығылып шыға алмай қалдық қой. Мынау аққулардың осындай дұға жасайды, осындай ырым жасайды деген кәдімгі көбелектер тіптен ата жолынан қашып кетті мінекей. Ой осы намазымыз оқыса болды деп. Қазір осындай осындай мінекей мынау оп еп дегенді оп мына осы болып кетесің дегенді көбелерін осы қазір сондай еркектердің бәрі өздерінің аты әкесін қанәсілге өзінің құлағын жамылып жатыр, жағып алып жатыр. Біреу дүниеден қорқады, біреу кедей болудан қорқады. Біреулер біреу әңгімелейді деп қорқайды, біреулер ауырып қаламын деп, осының бәрі қоян жүректік. Неге осындай қоян жүректікпенен біз осындай жүрегіміздегі сезімді жоғалтып біздің жетеміз болмаған жайда қайықтағы тура жол кім бар қазір тура жол деп ұмтылады. Менің өзім белгісіз. Алла тағала тура жолдасың деді қаншама, бірақ ол өйткені ол әлі өлгенше ол жалғаса беретін күрес. Өйткені ол ібіліс менің ағайындарым арқылы сіздердің ағайындарыңыз аңдымайды, өйткені керек емес ол. Өйткені мына қоян жүрекке не керегі бар ол? Тура жолға түсудің, оны қалпшының, оны қоян жүрек еркектерге қылмыскерек, оларды аңдымайды. Өйткені қажет жоқ, онсыз да ол өзіне осылай кіріп басқарып тұр. Сондықтан кім осындай елдің мына туын көтеремін, қалайда мен осы рухани өзім осында жетістікке жетемін, қауымды құтқарамын деп алға шығатын болса, онда міндетті түрде сенің әйелің, қызың, жақының, туған туысқаның ол енді ібілістің қақпанына түседі, яғни ібілістің ұрпағына айнала бастайды. Бұл дұрыс емес. Сондықтан бұны діндегенді кейін тек намаз оқи салсам болды. Осыдан біз алла тағала бізді жалқайды екен, алақан сұрап жаншығын сұрай берсем біз керемет болатынбыз деп қазір бүкіл тілекшілердің бәрі тафаретканы қарасаң, ватсаптас, бартас, кәдімгі жұрттың айтқанын абай атаң бір ау депті, мынау былай депті, пәлен философ былай депті деп кім әумин деп алақан жайық деп мына кезінде оның иса пайғамбар айтқан жұрттың сыйынғанын қайталаңдар деген. Әркім өзінің оның ойынан үнінен не шығады сонымен сыйыну керек деген. Яғни әркімнің өзінің тілегі бар, мұқтажы бар. Біреудің дұғасын жаттап алып дұғашы болудың да өзі артында ешқандай тек пәтуасы болмайды. Ойда салмақ болу керек, ойда қасиет болу керек. Соның бәрі осы ойда қасиет болмаса сөздің қадірі кетеді. Неге сөз қадірін меңгеру осы шетелдікке байланысты. Бүгінгі мына жұма күніміздің қазір өзімізше осы бұл қазақша бір уағызымыз болсын. Өйткені бүгін бұрын жұмаға барған кезде басымыз ауырып шығып иықтық қайтып олар қорғаттым.
пайгамбарын сиңден кийин Мухаммед дегенден кийин мына мүндөттөрдү жаңа халак салам халак салам кажин пайгамбар деген атын халак салам пайгамбарын селек салам деп осындай сөзбен мына мунун да деген пайда болот осы жетесиктен пайда болот сондуктан ондай мына имамдардын ондай молдолар кимгесу керек да негизи тобарту керек осуну кудай саган сен халак салам селек салам десең пайгамбар сени жакшы көрөт деп айтып атган жакшы көрөйт пайгамбарыбыз Мухаммед пайгамбарыбыз деп пайгамбар деген сөздөн улук ешкандай чүр жок салак саламын да алек саламын да бәрі жыйнап болып үнім жоғалып ой бұзылып үндесік заңынан ол қазақтың сөзі ішіне кірмеде болып кіре алмайды да мінекей сондықтан таза сөйлеп сол мынау тарихатшыларға да айтылатынбыз ихсан кәпарат неше түрлі құдай ол бас ауырып кетеді да соны баяғы мынаны көшіріп алады да жұрттың мінәсі отыр осы жан туралы ойланатын уақыт болды мінекей қазір осындай жағдай ібіліспен күреспен құдай атқан осы құрбанәлілердің маңдай көзі толғашылмаған ал құрбанәлі сияқты мына ишандық маңдай көзі толғашылмаған қалғаннан кім не қайсысың сонда бір маңдайың көзі шындықты келтіре алдыңдар міне ал ағайындар енді бұл қатты айтты деп бір жүріп келе алатындарыңыз бар шығар бірақ қазіргі уақытта бұның бәрі енді ойласақ та ұзаққа шақты ұзаққа шауып баратын бұл енді қазіріміз қазір біздің қазіргі таңда біздің өзіміздің осы қыздарымыз азып тозындыққа түсіп жатыр діліміз жоғалды ел билігіміз адасты мінекей барлығын мінекей қазір қаржы емес ел қалмады біздің бар байлығымыз бар неміздің берекеті кетті мінекей осының бәрін берекетін кетіріп жатқан осының бәрін ысырапқа салып жатқан ол ел билікте емес олар жеп тауысып та неғыла алмайды қарындарына сыймайды әркім өзінің тек қарны сыйғанынша алады қалғанын бәрі жер бетінде қалады ол құдайдың меншігі оны қалай береді сондықтан бұның бәрін берекетін кетіріп жатқан бұның бәрін өзі халық өсінсін деп біздің арсыздығымыз біздің ұятсыздығымыз біздің мына сенімізде де қалып құтыр мінекей бәрі жүректерімізде міне халықсыз сенімізді жоғалтып алдық ата дәстүрімізді жоғалтып алдық бір бірімізге деген махаббатты соны жоғалтуға оны тағы да өзіміз бір бірімізді айдап салып күресіп жатырмыз бұның бәрін әрине мына адам сөзіменен ондай ол түзеткішім кетпейді ол мүмкін емес та бір тек әйтеуір бұл ана жүрегінде бір ғылымның дәні барлар ғана шамалы есін жиып бір тыйылса екен деп қалғандарымыз құдай түзейді құдай қалай түзейді оның дәнесін міне жақын қалды баяндай береміз келесі алты айдың жақында бір үш төрт күн маңында осы келесі алты айдың рухани сынақтарын жариялаймыз оның қаншасы орындалады 70-80 пайыз онымен бірге қазір ауру неше түрлі көбейе береді азап көбейе береді адам рухани ұйқысынан оянған сайын енді уайым қайғылар арта береді жолын таба алмайтын осындай көбейіп жатыр сондықтан сонымен бірге қазіргі жағдайда бір осы менің сөзімді естіп осы кісі құтқарады екен деп маған келген хабарласып сізбен кездесемін дейтіндер көп та мен не беремін мен ештеңе бере алмаймын сіздерге мен ештеме жоқ мен бірақ десем алланың бергенін ғана үлестірушімін да сіздерге қатын құран шығарып сол жалғануға анашқан жүктеріңізді алладан сұрап сол ауыстыруға бірақ түрлеріңізге қарап түрлеріңізден шошиды да қазір мінекей қал қолтыққа дейін ашып алған шашы қиып тастаған кәдімгі осындай түрлеріне адам болып кетеді кәдімгі әйел халқына осылардың бәрі неге ол мына мен магияның кезінде көріп жеткен осындай суреттермен осындай нелермен сіздер ешқашан да оны рухани диламстан сурет арқылы сіздерге жалғанады да тұрады да сондықтан мұны дұрысы барлық жақтарына кімде мынау осындай екі жүзділік болса ол мұнафық болып салданады да міне екі жүзділік яғни біз құдайдан қорықпаймыз құдайдан оңашада да қорқу деген бізде жоқ оңашаны былай тұрған кезде мына көшеге шығатын болсақ жұрт не дейді деп жұрттың көзқарасынан қорқамыз біреу ал енді бір қиналсақ я бір осындай бір жақсы жерлерге осы алланың бір бұйырған жерлерге кететін болсақ осы керемет құдай жыл бола қаламыз бұның бәрі мұнафықтық айналып келгенде міне екі жүзділік мұны ол енді әйелдерде ол міндетті түрде болатын нәрсе бірақ ол әйелдерге кешірімді өйткені әйел бала туады бала өсіреді сосын осындай қақпанға түседі оның сенімі тұрақсыз болады сондықтан оны үнемі еркектің бақылауында тұру керек ол енді әйелдер кешімдірі бірақ екірек кірген мынандай екі жүзділік ол ешқашан да кешірілмейді ал енді жұмаларымыз қабыл болсын аман болайық ағайындар